Мыңдаған шақырымды еңсеріп, Қазақстанның шырайлы өңірлерін бетке алған үш жолаушының сапары басқалардан өзгеше болмақ. Түрлі саланың тізгінін ұстаған мықты мамандар елді аралайды. Журналист әрі блогер Нұрлан Нұраш, психолог Серікгүл Сәли мен бизнес жаттықтырушы Арман Ақбердиев аймақтардың тыныс-тіршілігімен танысып, халықмен дидарласып, мәселелерді шешу жолдарын көрсетіп, тұрғындарға кеңес беріп, алған әсерлерін ортаға салады. Осылайша қоғам дамуына үлес қосады. Жобаның мақсаты өңірлердің географиялық, этникалық, мәдени ерекшеліктерін ашу. Ендеше Шоханның жолын қуған мамандардың сапарынан сыр шертейік. Бүгінгі экспедициямыз Қазақстанның алтын тәжі Шығыс Қазақстан облысындағы Зайсан ауданында жалғасады. Қайнаған тірлікке толы аймақтағы сапарымыз бізді бейжай қалдырмады. Себебі ұлы даламыздың әр бөлшегі біз үшін қымбат. Серікгүл, не істеп жатсыз? Әріптес не болып қалды, ойланып кетіпсіз ғой. Әріптестер, біз тарихи мекенде тұрмыз. Біздің Қазақ тарихындағы үлкен-үлкен шайқастар, ең мықты өр тұлғалар осы өңірде өмірге келген екен. Тілшілеріміз бар. Енді айтып соңына жете алмаймын. Солардың рухынан энергия алып тұрмын. Иә, дәл солай. Бұл ауданда мұнай, газ, көмір өндіреді. Одан да бөлек минералды ауыз су шығады. Дәл менің келетін кәсіп ашатын орным екен бұл жер, бұл қала. Иә, құрметті көрермен, біз Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданы Зайсан қаласындамыз. Ендеше әріптестер, біз қайда барамыз, не істейміз, кіммен танысамыз? Мен түлектермен кездесемін. Маған минералды ауыз су өндіретін зауыт қызық, сол жерге барамын. Тамаша, мен де сіздерден қалыспай өнерлі жастармен кездесемін. Ендеше біз бастаймыз. Құрметті көрермен, басқа арнаға ауысырып салмаңыздар. Зайсан ежелден дүниежүзі ғалымдарының, саясаткерлерінің, ел басыларының назар ауған жер. Орыстың ұлы патшасы Петр I бұдан 280 жыл бұрын осы өңірде бекініс салуды міндеттеп, әскери экспедиция жіберген. Оның бұл мақсаты 140 жылдан кейін жүзеге асты. 1860 жылдарда Зайсан қаласының іргетасы қаланды. 1939 жылдан бастап Зайсан ауданы Шығыс Қазақстан облысына қарайды. 33 елді мекен, бір қала және 8 ауылдық округке біріктірілген. Тұрғындар саны 37 мыңға жуық. 2003 жылы Зайсан өңірінің Шілікті ауылында 6 адам табылды. Ауыл ұлттың қаймағы, ұйтқысы, еліміздің даңқын асырып жүрген дарындардың көбі сол ауылдан шыққан. Ауылдың өнерін дамытса, Қазақтың мәдениеті қанатын кең жаяды. Зайсан ауданында халқына қызмет көрсететін бір мәдениет үйі, 10 клуб үйі, 9 кітапхана және бір тарихи өлкетану музейі бар. Сондай-ақ 12 көркем өнерпаздардың шығармашылық ұжымы 2022 жылы 1220-дан астам мәдени іс-шара өткізді. Құрметті көрермен, мен Зайсан қаласындағы аудандық мәдениет үйіне келдім. Қазір осы жердегі поэзия театрының балаларымен танысып, өзімнің бала күндегі арманымды орындап көрем. Жүріңіздер. Құрметті көрермен, біз Зайсан қаласындағы балалар және жас өспірімдер театрының былайша айтқанда ұйымдастырушысы, жетекшісі Алмапай жанымызда тұр. Алмапай, сұхбаттасуға дайынсыз ба? Көңіл күйіңіз қалай өзі жалпы? Жақсы ғой. Жақсы ғой. Әлгі қазақта мақал бар ғой. Иесіне жақын келсе итін мақтар. Итін мақты. Тамаша. Ал енді иесіне мен айтар едім, режиссерге жақын келсе алдындағы балаларын жарыққа шығарсаң. Тамаша. Енді балақайларды қазір көрсете жатырмыз, иә? Әңгіменің әлқиссасын өзіңізден бастайық апай. Мен Қызылорданың тумасымын. Жал-жал құмы бар. Иә. Шеңгелді, жыңғылды. Қызылорданың мен үшін дүниенің жер жанаты Майлы Тоғай деген ауылдың құмға аунап, суға жүзіп өскен кәдімгі қызымын. Енді Шығысқа алып келудің бір себебі, бас себебі неде? Бұл жақта не істеп жүрсіз дегендей? Махаббат. Міне, басты бұл махаббат екен. Енді тас түскен жеріне ауыр дейді ғой. Мен көп деген қазақтың аналары сияқты, мен де осы жерде анамын. Осы жерде өстім, өрбідім, әйел бақытын таптым, ұрпақ өсірдім,
şöberili boldum деген сияқты сөйтіп жүріп жатқан. Бізге осы театр туралы айтқан кезде біздің қызығушылығымыз келді. Себебі балалардың осындай бос уақытында бірдеңемен айналысқан дұрыс қой. Қазір дала кезіп жүргенше, я, далада ойнағанша осындай әдемі рухтанатын өткені театр ол мәдениетпен, былайша айтқанда рухани байлықтың ордасы ғой. Жалпы менің мақсатым елдің арасында керемет-керемет әдемі оқиғалар бар, сөздер бар, әдемі аңыздар бар. Соны балаларға үйрету, иә? Соны балалардың аузынан үлкендерге тыңдату. Тамаша. Иә? Сосын мысалы қазір бала немен сияқты көшет ағашы сияқты. Қалай көшет ағашын баптайсың, солай ол әдемі бәйтерек болып шығады ғой. А бұларды да осы бастан жақсылап тәрбиелейтін болсақ, мысалы ана тілімізге, иә? Өзіміздің рухани құндылықтарымызды жақсылап осылардың бойына сіңіретін болсақ, онда біз үлкен азаматтар, нағыз қазақтың қазағын тәрбиелеп шығатын боламыз. Сені көру еді менің арман. Ол болғайтын шынардан. Ұлы баба, құрметті көрермен, қазір балақайлар өздерінің қойылымдарын көрсетті. Енді мен жаңа Алма апама қолқа салдым. Өз маған бір кішкерім рөл беріңіз деп соны сұрайдым. Алма апайға жүріңіздер. Көрейік, қызық болады. Бастайық, бағанаға келіскендей. Ал, келістік. Сонда сіз төбеден түстіңіз бе? Мен төбеден дегенде болашақтан келген адам. Болашақтан келдім. Киімім бәрі дайын тұр ғой енді. Сіздердің киімдеріңіз тұр. Сіздердің әлемдеріңізге түсіп кетемін өткенге, иә? Сосын сіздермен сұхбаттасатын, тілдесетін боламыз, иә? Кеттік, бастаймыз ғой бағанадан. Бастайық. Ей адамдар, сендер кімсіңдер? Бұндай киімді тек наурызда киеді ғой. Ендеше мен қалыңдық іздеп жүрмін. Қайда қалыңдық? Алдымен көрейік қана қалыңдық. Қалыңдық таңдау үшін бізде қыздарда бар, шүкір. Ойбай. Ол қыздарға, ол қыздарға қол жеткізу үшін? Иә. Жеті түрлі сынақтан өткіземіз. Солай ғой. Иә. Ал апай сіздің сынағыңыздан өтіп көрейін, иә? Ал балақайлар. 2. Тартылма, тартылма. 3. Атқа қарай, атқа қарай. Атқа қарай. Енді алдыға қарай. Ойбай ай. Мынау бір жеңіл сынақ болды, ай. Енді жаңылтпаш айтқызыңдар. Жаңылтпаш? Жызылдыра, жызылдыра. Жызылдыра, жызылдыра. Жызылдыры, жызылдыры. Жарай, ал қыздар, Нұрлан ағаларың сыннан өте алды ма? Өтті. Иә, жеті түрлі сын қойдыңдар. Иә. Өте алды ма? Өте алды. Әртіс бола ма екен? Шығатын екен. Болады, иә? Болады екен. Енді мен жаңа балалармен ойнадым, бір сахнада ойнадым, Алма апаймен сұхбаттастым, өте талантты жандар. Және бұл талантты менің ойымша республика көлемінде көрсету керек және насихаттау керек. Міне, кішігірім Зайсан қаласында осындай ауылдан балаларымыз шығып сахналап, яғни осы сахнаға тәй-тәй басып келе жатыр және өте жақсы қолдарынан келіп жатыр деп, иә. Енді осы мақсатта мен әлеуметтік желі туралы сұрағым тұр, әлеуметтік желімен жұмыс істейсіздер ме, әлеуметтік желі бар ма? Жалпы осы не туралы, театр туралы айтсақ, жаңа балалар, жасөспірімдер театры. Қазіргі таңда біздің Зайсан аудандық мәдениет үйінде жаңағы ауылдық клубтар, мәдениет үйлері деп тұрмыз. Осы барлығының бірде қамтылған бір екі парақшамыз бар Facebook пен Instagram-да. Жақсы, осы мақсатта мен сіздерге бір енді журналист ретінде, блогер ретінде бір-екі заманауи тілмен айтқанда лайфхак айтқым келіп тұр. Енді TikTok-ты қолға алу керек сияқты осы жерде ше. Себебі мысалы жаңа сахналанып отыр ғой бір қойылым, иә. Осыны салып қойсаңыз қаралым өте жақсы жинайды деп ойлаймын. Себебі неге десеңіз, балалар өте талантты. Сол TikTok-ты қолға алып осы балаларды насихаттасаңыз деймін. Және YouTube желісіне де YouTube аккаунт ашып мына қойылымдарды салып қойсаңыз жақсы қаралым жинайды. Себебі басқа да аудандағы, басқа да ауылдағы балақайларға бұл кішкентай болса, бір тамшы болса да үлгі болатындай жағдай деп ойлаймын. Құрметті көрермен, міне менің жанымда Алма апайдың шәкірттері, болашақ өнер саңлақтары, өнер жұлдыздары. Балақайлар, сәлем деңіздер. Сәлем. Ой, тамаша. Енді балақайлармен кішкене сұхбаттасамыз. Өнерге қалай келді, несімен қызық бұл жер?
Соны сұрап көрейге. Бірінші өзін таныстырсын. Атың кім? Менің есімім Айғаным, 16 жастамын. Мен осы поэзия жастар театрына қызыққан себебім, біз кішкентай сыныптарда оқып жүргенде үлкен қыздар қатысып жүретін де, неше түрлі жүлделер алып, соларға қызығып біз де келдік артына. Ой, тамаша. Сенің атың кім? Ерназ. Ерназ деген батыр. Ерназ, сен қандай рөл ойнайсың? Қабанбайдың. Мінекей, көрдіңіздер ғой, кіп кішкентай балақай Қабанбайдың рөлін ойнайды екен, иә? Сенің атың? Менің атым Жасмин. А? Жасмин? Неше жастасың? 9-дан. Театрға не үшін келдің? Ұнай ма саған? Маған актриса болғым келеді, сол үшін осы жерде жұлдыз болу үшін келдім. Ой, тамаша. Міне, көрдіңіздер ғой, құрметті көрермен. Бұлар шынында да амбициялары өте жоғары, болашақ жұлдыздар. Мінекей, құрметті көрермен, Зайсан ауданы, Зайсан қаласындағы балалар және жасөспірімдер театрына жасалған менің экспедициям аяқталды. Балалар, көп рахмет, сәттілік сендерге. Сау болыңыз. Билік пен бизнес бір-біріне сенімді серіктес болуы керек. Бұл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың бизнес өкілдерімен өткен кездесуінде айтқан сөзі. Мемлекет басшысы ұлттық экономиканың жаңа моделін қалыптастыру үшін жедел түрде қолға алуды тапсырған болатын. Аталған бастама елдің әр өңірінде жүзеге асырылды. Мәселен, Шығыс Қазақстан облысының басшысы өңірдегі бірқатар кәсіпкерлермен кездесу өткізді. Даниал Ахметовтың сөзінше, облыстағы кәсіпкерлер әрдайым денсаулық сақтау және білім беру саласындағы жобаларды белсенді қолдап көмек көрсетіледі. Аймақ басшысы кездесу барысында өңірдегі кәсіпкерлік саласының даму қарқыны жоғары екенін атап өтті. Сондай-ақ, былтыр Зайсан ауданында бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы аясында бастау бизнеспен 590 адам кәсіпкерлік негіздеріне оқытылып сертификат алған болатын. Киелі Зайсанда жер астынан шығатын минералды таза ауыз су қоры бар дедік. Соны іс қылып, жылына өндіріс қуатын 27 миллион литр суға жеткізуді мақсат етіп отырған Арна Минерал зауытының қызметімен бүгін танысамыз. Білуімше, кәсіпорын жұмысын ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай бастаған. Ал енді соны бірге көрейік. Біздің өндірістерге қош келдіңіздер. Мен аты жөнім Қайырғазұлы Дархан. Цех басшысы болам осы жерде. Біздің завод Арна Минералс өнімінің аты Мигулер болады бізде. Аха, шақырғаныңызға рахмет. Өзіңіздің кәсіпорныңызды таныстырып кетсеңіз. Қашан басталды? Қанша уақыт болды? Біздің өндіріс негізі фундаменттен бастап 2020 жылы май айында басталды. Фундаменттен бастап. Мынау алаң болған, таза алаң. Содан фундаменттен басталып 21 жылы үйін айына таман өндірістің немесе, основной немесе бітті. Құрылысы бәрі ішінде абыройын әкелді. Ресми түрде біз сентябрь айында ашылдық. Біздің немеміз бар, суымыз міне. Екі көзі бар, тұмадан келеді. Мынадан уже су тазалу немесе орталығы мына жерде. Сол ультра күлгіннен залалсыздандырып, су осында беріледі. Берілгенде міне мынадан бутылка жуылады. Келесі мына жерден су құйылады. Одан кейін келесі сразу ауаны неметпей крышкасы жабылады. Крышкасы, иә. Міне, крышкасы осыдан жабылады да, осы өнім осы жерге келіп, мына этикеткасы жабылады, не? Мына этикеткасы. Иә, мына этикеткасы жабылады. Келесі міне толықтай бар автоматтандырылған. Иә, автоматтандырылған. Мына датасы қойылады. Датасы қойылады. Нарада ручкасы киіледі. Сонан кейін нарада дайын өнім болып шығады. Дайын мұны мынандай болып шығады. Иә, мынау мысалы. Дәмін қалай көрсек болады екен? Бұл судың айырмашылықтары қанша, қандай екен? Басқа сулардың айырмашылықтары қалай? Көрсетейін сіздерге енді. Көрейік дәмін. Бәле. Не деген керемет тәтті су.
Бул башка сулардан эрекше суу экен көрүнүп тур. Мен түшүнгөнүмчө барлыгы осы бул ишке чыга. Суу да, газ да, лимандарыңыз да барлыгы осы. Башка башка завод. Жок, жок, осы заводтан. Ондан кийин сразу мында жыйналып стресс пленкага, поддонго жыйналып, уже өнүм менен дайын өнүмдү сурасаңыз болот, аны тутуп дайын өнүмдөр. Уже запечатанный. Көп өндүрүлөтүн кайсысы? Сиздин өзүңүздүн бир сменде көбүнесе. Негизинен 5 литрликте жакшы өтөт. И 1 литрликте сондай жакшы өтөт. 1.5 0. Мен айтып отурмайм да, ар регион дейди ғой. Өзүнө немеси бар. Бирөө 5 литр, бирөө 1.5, бирөө 0.5, бирөө 1 жакшы. Менин айтуумча бул сууларды казыркы кезде нарыкка нактылап чыгаруу керек сыякты деп ойлойм. Мисалы үчүн башка калаларда, көп калаларда биз билмедик, эстимедик. Астанадан мен мисалы үчүн бул сууну ошо жерге келгенде зерттей баштаган кезимде билип баштадым. Энди Астанага эртең барган кезимде накты зерттеп, карап, издеп баштаймын кай жерде бар экенин. Менин оюмча бул сууну кандайдыр кундулугу менен жеткизүү керек сыякты. Мисалы үчүн Сарыагаш деп айткан кезибизде бизге тек оюбузга тике келип калат да Сарыагаштык суу деген. Ал мындай ол жерде бир сиздин жумушуңуз бар, бул көбүнесе маркетингдин жумушу болуп мүмкүн. Зайсан деген кезде Миклиор деген суу деп бренд калыпташтыруу жөнүндө мисалы үчүн Баржоми, башка мамлекеттердин суулары бренд болгон. Мисалы Грузияга барган кезибизде эсимизге дал осу түшөт. Уктум биздин районго бренддөөдүн жолдорун сиздерге көп жумуштануу керек сыякты. Аты кайдан чыкты? Олар биздин Instagram парақшалары бар. Онда бәрі істел, бәрі данный сонда бар. Өзіміздің Instagram парақшамыз бар. Содан таратып отыр. Ну, бір паятапна келе жатырмыз оған. Енді Құдай қаласа, бір 2-3 жылда танымал болатын шығармыз деген өзіміз үмітіміз бар. Аты қалай екен? О, міне маркетингте болса не айтады? Мохито, be happy, бақытты бол деген бұл как раз маркетингтің жолында халыққа танымалынан ішкен кезінде менің көңіл күйім көтеріледі дегенді айттым ғой. Сәйкестік сіз жаңағы маркетингтің айтып кетіп жатқаны мағынаны мен түсіндіргенім сол. Бақытты болыңыздар, бақытты болайық бәріміз. Құрметті көрермен, біз Зайсан қаласындағы орталық базарға келдік. Қазір енді базарда сауда саттық халықтың барлығы осы жерде ғой. Тілдесіп, сөйлесіп көрейік. Жүріңіздер. Не сатасыз? Реклама жасаңыз, жарнама жасап жіберіңіз. Біз осы Зайсан ауданынан шыққан өнімдерді сатамыз. Мына тары, талқан, құрт ірімшік. Мынаның барлығын өз қолдарыңызбен жасайсыздар, иә? Өз өнімімізді жасалған осы Зайсан ауданының ауылында, ауылынан келетін өнімдер. Өзіңіз осында тумасыз, осы қала? Мен осы жердің тумасымын. Осы саудамен жүргеніме 25 жыл болды. Қалай? Табыс көзі қалай? Үй салдыңыз, машина алдыңыз? Құдайға шүкір, жақсы. Балаларымды оқыттым, өсіріп жеткіздім осы базардың, осы сауданың арқасында. Зайсанда енді бәрі бар. Не іздесең де, емдік шөптер бәрі бар. Енді өзім 15 жылдан артық осында базарда тұрмын. Осы жердің тумасысыз ба? Осы жердің тумасымын. Балашаға қайда? Балашаға қала далада, бәрі үйленіп кеткен. Өзім енді үйде болған соң тіршілік. Жақсы, оны апай маған біреуін алайық. Қайсысын алайық? Мына сарысын алайын ба? Мынау сары таза қатонқарағайдікі, иә? Қатонқарағайдікі. Мына Зайсанда болсақ, бірақ қатонқарағайдың балын аламыз. Мына бал шығармайды, шығармайды, бірақ қатоннан алып кейін таза, апаның сөзінше ешқандай да қан қосылмаған, иә? Дұрыс қой. Сертификатына дейін бар екен, тамаша. Жақсы, мына апай, мынаны салыңыз. Ары айналып, бері айналып, апай, сізге қайтадан келдім. Мына базарда нөмірі бірінші сіздің құртыңыз дейді бұл жерде. Бір жақсысынан бір кішкене салып берсеңіз, иә? Берейін. Иә, біздің түсіріп жатқан жігіттерге, жанымызда жүрген қыз жігіттерге бөліп бір дәмін ұстатайық. Дәмін көр ба? Дәмін көрек. Дәмі тіл үйретіндей болса, барлығын аламыз. Мынау сағыз, иә? Айтпақшы, құрметті көрермен, мынаны қараңыздар. Мынау ерекше сағыз, бұны тек шығыстықтар біледі, иә? Басқа жерде, мысалы, мен бұны байқамадым. Кеше ғана маған көрсетті сағыз деп, тіліңе жабысып қалады екен, иә? Шығыстың өздері де білмейді, иә? Кішкене қаттылауынан беріңіз. Мынау жұмсақ екен, иә?
Ya. Ya kısı günü kurttuğun paydası köp koyu. Ya. Ağızına salıp koyasın da jauramaysın, keteye veresin, karnın da şıpayt. Kaz jöre mi aldı eski? Ben görmedim be. Erimşik köyü. Küştü mü? Erimşik de veriniz onda. Hmm, de bu. Da, biriniz al. Bəyərin ala vergen bol. Kurt aldı. Pihta jok pa abay? Pihta? Pihta berdim bol, 5 tün. Jok, pihta, pihta. Abay, siz wine de batısı. No, bəli bol, jengilik sıra verdi. Uzu. Neme jok pa desin? Pihta, pihta. A, pihta jok bizde. Yaxsa. Mana jengilik pen, ərimişik jene kurt aldım. Tamaşa. Niye bizde? Halıq nemen aynalısı batır. Halıq kubin su komerciya. Bizde endi özümüzdün terlitin zavod bor. Со жерде ага өзүмүз жасайбыз бәрін. Нан бәрін өзі. Нан өзім тігем ага. Нан бәрін өзім жасаймыз. Мына ата зілдері бар екен. Иә, ата зілдері. Со. Жақсы бәрі де аман есен, жақсылық болсын. Кеп тұрыңдар. Саудаңыз жүресіз. Амин, амин айтқандарың келсін. Саналы ұрпақ тәрбиелеу әр азаматтың мойнына жүктелген жауапкершілігі десек, бала тәрбиесінде білім ошағының алар орны ерекше. Зайсан ауданында 27 мектеп, оның 17-сі орта, 8-і негізгі орта, 2-і бастауыш мектеп, 18 балабақша, 2 мектептен қосымша білім беру мекемелері жұмыс істейді. 2022-2023 оқу жылында 1 мен 11-ші сынып аралығында 6443 оқушы білім алуда. Еңселі елдің ертеңі жастар десек, өңірде оларға үлгі болар игі жандар көп. Зайсаңның жайсан жастарымен тілдесу үшін арнайы келіп отырмын. Негізі бас аяғы 50-ге жоқ қатысушы келеді деп күтіп ек, бірақ олардың саны едәуір көп болып шықты. Дегенмен бүгінгі кездесуден күтерім көп. Саламатсыздар ма? Көргеніме, кездескеніме өте қуаныштымын. Міне сіздердің алдарыңызға да мен келіп жеттім. Негізі сіздерге дайындап алып келген 3 бағытта тақырыбым бар. Бұны дәріс, практикалық тұрғыда өздеріңізге қабылдап, түсініп алсаңыздар болады. Бірақ осыны бастамай тұрып, сіздерге қоятын 2 сұрағым бар. Біздерге көп жағдайда ОБТ-ға дайындықта бір сәл өзімізді қысыммен сезінетін сәттеріміз болады. Я болмаса стресстік бір жағдай болады. Өйткені ОБТ деген бір жауапкершілікті сәт. Мысалы, мен айтар едім бұлай, балалар. Мен бір есепті шығарып отырған кезде, мысалға, алгебрадан, матрицаларды шешіп жатырым, интегралдар, тригонометриялық функцияларды шешіп жатқан кезде, мен ешқандай стрессті сезінбеймін. Мен тек басыма барлық ой білгенімді осы жерге жазуды ойлаймын. Неге? Себебі менің ұстаздарым бар. Мен мынау есептің шешімін қазір табалсам өзім табам. Таппасам барамда ұстазымнан сұрайым. Яғни білім осы күнге дейін қалыптасып болды. 11 жыл бойы алып алған білімді енді алмадыңыздар да, қазір қалған 4 айдың ішінде білім алам деген кішкене таяздау жауап болатын шығар. Сондықтан осы күнге дейін алу керек білімді біз алдық. Практикасы салған кезде ОБТ-да дәл сол тестіні тапсырып отырған сәтте өзімді жайбарақат сезінуім үшін менде стресс болмау керек. Адамда стресс қандай сәттерде болады? Сіздер қалай түсінесіздер осы күнге дейін? Қай сәттерде мен стресске тап боламын? Жақсы жауап. Бір нәрсенің шешімін таппағанда, дұрыс, білмейтін нәрселерде стресс болады. Яғни белгісіздік дегеніміз әрбір адам үшін стресс болып есептеледі. Түсіндіңіздер ме? Сонда ОБТ-ның бізге стресс болуының басты себебі, мен бұл ОБТ-дан кейін, осыны тапсырғаннан кейін, өмірім ары қарай қалай жалғасады екенін білмесем, ОБТ маған стресс болады. Яғни былай балалар, егер біздің мақсат жоспарымыз жоқ болса, мені әрдайым мақсат жоспары бар адам менің өмірімді басқарады. А өзінің мақсат жоспары бар адам ғана өзінің уақытын өзі басқарады. Өзінің өмірін өзі басқарады. Адам алдына мақсат қояды, бірақ барлық назарды, акцентті сол мақсаттың орындалуына аудармайды. Ол қателік болады, себебі ол мақсат жүзеге аспай қалуы мүмкін. А барлық назар, яғни мақсатқа жететін жолға аударылады. Соған кетіп бара жатқан жолда, сол бір сәтте
мен өзім бақытқа, қуанышқа кенеліп, үлкен жауапкершілікпен сапалы түрде осы қадамдарды жасауым керек. Маңыздысы осы да. Өз өзін тәрбиелеу деген адамның дамыту, өзін өзін дамытуға бастайтын ең алғашқы қадамы. Тәрбиелеу неден басталады? Жақында ғана мен осы сұрақтың жауабын өзіме инсайт ретінде таптым. Бір жарты жылдай уақыт болды. Сіздерге жаңа ақпаратпен бөлісіп тұрмын. Түлектер, адам өзін өзін тәрбиелеу деген қиымнан басталады. Иә, мен өз өзіме қашан шектеу қоялам, сол сәттен бастап мен дамитын тұлғаға айналам. Мысалы, шектеу неден қойылады? Міне мен мына жер келіп отырмын. Қазір телефонда ойынымды ойнағым келіп тұр. Өз өзіме шектеу қоям. Болмайды. Маңызды ақпарат айтылатын шығар, тыңдайын. Бүгін сағат 3-те дайындық сабағым бар. Алгебраны апайына кездесуім керекпін, химия ағаймен кездесуім керекпін. Сәл жалқаурайым, далада жел, салқын. Бүгін бармай-ақ қоям ба деген ойлар келгенде, өзіме тағы шектеу қоям. Жоқ, болмайды. Баруым керек. Бұл шектеуді сырттан маған ата-анам айтады ғой. Ұстазым айтады ғой. Бұл әрдайым стресс болады. Егер сырттан біреу айтпай, іштен осыны өзім айтатын болсам, бұл стресс болмайды, бұл даму болады. Түсіндіңіздер ме айырмашылық? Өте керемет әсер алдым, бір жеңілдеп, көп бір ойлар айтпасам да, өзіммен бір андай жеңілдеп қалдым да, өзімді керемет сезініп, бір өзімнің ішімде андай көңілді сезіндім. Барлығы өте күшті өтті. Ой түйгенім, өмір тоқтамайды, ары қарай да соны сүре білу керек тек қана болды. Солнар алдыға қарата жүре беру керек деген. Құрметті көрермен, біз Зайсан ауданының тарихи өлкетану мұражайындамыз және менің құрметті әріптестерім Серкүл және Арманмен бүгінгі Зайсан ауданына жасалған экспедициямыздың нүктесін қоюға жиналдық. Әріптестер, көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Мақсатқа жетілген, информация толықтай алынған. Күйде отырмын. Жақсы, тамаша. Серкүл, таңертең сіз медитация жасап отырдыңыз. Көмектесті ма экспедицияға? Сол өте дұрыс бопты. Медитация жасап алғаным. Себебі сондай білімді аудан екен, қаланың өзі де білімді екен. Білімді жастардың алдына барған кезде сол медитациямен өзіме әкеліп алған бір жан тыныштығы, бір рухани сабырлылығымның пайдасы тиді. Тапсырманы еркін, өздері оймен отырып орындады. Тамаша жандай қыздар кер байланыс беріп айтып жатыр. Сезіндім дейді. Мәселе сезінуде. Егер жас түлектеріміз сезіне алатын болса, ОБТ-дан кейін өмір аяқталмайды. Оған дейін бір сөзбен саналы түрде түсінікпен айтып тұрғандай болды. Бірақ сезімге келген сәтті байқадым. Яғни Серкүл ханым, осы ОБТ тапсырып болғаннан кейінгі кезеңді сіз дұрыс өз-өзін қалай ұстау, иә? Қабылдау. Иә, қабылдау процесін үйреттіңіз, иә? Жақсы, Арман, сіз? Мен енді маған ең қызық болғанды басты таңертең айтып кеткендей, кәсіпкерлік. Бұл жерде ең байқағаным өте бай ауыл екен, бай қала екен, аудан екен деп айтсақ болады. Бұл жерде ең бірінші байқағаным Шығыс Қазақстанда газбен қамтылған қала екен. 100% осы қаланың өзі, енді қаланың шет жақтарын көп байқамадым да, қаланың өзі газбен 100% қамталған екен. Мұнай шығарып жатыр, мұнай өндіріп жатыр, қара көмір бар екен. Бұл енді деген инвесторларға жалпы өте қызық аудан болып есептеледі инвестиция жөнінде. Және де басқа енді мұнай, газ, көмірді барлығымыз білеміз. Бұл жерде артезиандық су бар екен, мен соны білмеппін, сол ақпаратты бұрын алдында. Сол маған қызық болып, су зауытына бардым. Таза ауыз суы, сол жердегі барлық процестер қызық болды маған. Бұл жерде өндірушілер мықты. Негізінде мен өзім түсінгендерім, өндіруші мамандары өте мықты екен, зауытты мамандары мықты екен. Енді келесі қадамым, мен егер де Астанада, Өскеменде тағы бір кездессем, мына сату бөлімі мен маркетинг бөлімімен тағы бір кездессем екен деген ойым бар. Осы бағыт мен кездесе алмай қалды, маған ең қызық бағыты осы болып тұр қазіргі кезде. Мен айтайын, иә, өзім барған жеріме. Енді мен бүгін бала күнгі арманымды орындадым. Әрдайым осы театрда жұмыс істегім келді, сахнаға шыққым келді, бір қойылымдар ойнағым келген. Бүгін шынында да балақайлармен жасөспірімдер және балалар театрына бардым. Өте тамаша, кішкене ғана балалар, олармен бірге сахнаға шықтық. Өзіміз ойдан шығарылған қойым жасадық сол жерде апайлармен, балақайлармен отырып.
kim kanday rolleri bolat, men ne istiyim degen siyatı. Sonday tamasha joğarı dengede ötti, özümüzden koldan koyulgan, oydan şarılgan spektaklimiz. Jalpı endi balaların potensialına geletin bolsaq, ya ol balaqaylar, osı audandık bolsın, oblıstık, osında ülken jobalarda, konkurslarda jeñpazdar eken. Kişkente en jası 4 jasta, en ülkeni 16 jas eken balalar. Jäne jaña Alma apayımız, Alma apayımızga selam aytıp koyğım kelet. Tamaşa 70-80-ge juuq osında şakirtlerin tärbiyeleyip eken jıl sayın şıgarat. Jäne sonıñ 4-5-eui Алматы қаласында Жүргенов атындағы өнер академиясы бар, соған түседі екен. Яғни осындай кішігірім қаладан академияға түсіп, кәдімгідей жұмыс істеп жүрген, Алматы қаласында үлкен театрларда жұмыс істеп жатқан азаматтар мен азаматшаларымыз бар екен. Мен енді театрдан шықтым да бірден базарға бардым. Сонда да осы шекараға жақын аймақтағы адамдар кәсіпке жақындау екен. Енді үлкен кәсіпкерлермен кездеспедік десе де, ары қарай оны зерттеу керек, экспедициямыз осы өңірге тағы да жалғасады деп ойлаймыз. Құрметті көрермен, осымен біздің Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданы Зайсан қаласына жасалған экспедициямыз осымен тәмам. Келесі жүздескенше.